Байдың қызы телесериалын көріп үлгермедіңіз бе? Онда телехикаяны Хит ТВ сайтынан қараңыз. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Абдуллин тыңдармандарын біраз уақыт бойы жаңа туындылармен қуантпаған еді. Өнер майталманы бұл олқылықты жою үшін шығармашылығына білек сыбана кірісті. Әріптесім қазақ эстрадасының мәтерімен сұхбаттасып, жаңалықтармен танысып қайтты. Возьми мое сердце, бери, если хочется, уже не согреться, мне некуда деться, такое пророчество. Нұрлан Абдуллин шетелге шақырту алды. Өнер иесі өзге елге түбегейлі қоныс аудармаса да, өнерін шетелде дамытуға асық. Нақтырақ айтсақ, Грекияға барып концерт беретін болып уағдаласқан. Еңбек сіңірген қайраткер осылайша қазақ өнерін өзге мемлекеттерге танытсам деп отыр. Менің өнерімді көп елдерде көргісі келеді, мысалы Ресей болсын, тағы-тағы басқа елдерде, Англия, Германия, Греция. Осы мысалы бір аптадан кейін мен Греция елін ұшып бара жатырмын. Сондықтан біздің өнерімізді насихаттаймыз. Ол жерде ағайындар бар, олар да сағынады, күтеді деген сияқты. 2015 жылы Нұрлан Абдуллин Алматы мен Астана қаласында жеке концертін өткізген болатын. Әншінің шығармашылық кеші тіпті үздік концерттік шоу марапатына ие болған еді. Өнер майталманы мұнымен тұралап қалмай, жаңа ән жинақ шығаруға білек сыбана кіріскен. Осы бірек жыл бұрын мен үлкен шығармашылық өзімнің кешімді өткіздім Алматы, Астана қаласында. Елбасының жарлығы бойынша парасат орденін берді маған. Сондықтан мен үшін бұл үлкен абырой, үлкен жаңағы жауапкершілік. Әндер жазылып жатыр. Құдай қаласа соның бәрін жинақтап, бір үлкен күй таспа шығаруым керек деген сияқты. Нұрекең Алматы қаласына ғашық. Бұл шаһардан ешқайда алыстау әзірге ойымда жоқ деп қалды. Сондықтан әндерінде осы қалаға арнап жүрген жайы бар. Астанамыз көшкелі бері Ерке Шәкеевтің «Путь от Алматы до Астаны» деген. Алматы мен Астананың ортасындағы ол әннің жаңағы мағынасы осы Алматыдан Астанаға көшкені, Астанның керемет-керемет сәттерін Ерке Шәкеев бауырымыздың осы әнге бүткіл өзінің өнерін, махаббатын салды, көрсетті. Осы күнге дейін сол елдің жүрегінде жүр, бұл әнді жақсы көреді. Әсіресе астаналықтар. Қазақ эстрадасының майталманы Нұрлан ағамызға Грекия еліне сәтті сапар тілеп, жаңа үнтаспасының шығуын тағатсыздана күтеміз. Жадыра Жолдыбаева, Темірбек Нұғманов, Headliner.